Шанхай ынтымақтастық ұйымына мүше мемлекеттері үшін қарым-қатынасты дамыту, байланысты нығайту басты мәселелердің бірі болып табылады. Халықаралық тасымалды арттыру үшін қандай жұмыстар жүргізілді? Осы және өзге де сұрақтарға студиямызға арнайы келген көлік министрлігінің ресми өкілі Ләззат Стамғазиева жауап беретін болады. Ләззат, қайырлы таң, студиямызға қош келдіңіз. Қош келдіңіз, Ләззат. Жалпы Қытай Халық Республикасының басшысы келгеннен кейін біраз құжаттарға қол қойылған анық. Соның ішінде сіздердің ведомстволарға қатысты қандай бағыттағы жұмыстарға жоспарлар қойылды, қандай құжаттарға қол қойылды, осы жайлы айтсақ. Жалпы осы Қытай Халық Республикасы басшысының келу аясында екі елдің көлік министрлері де бірқатар кездесулер өткізді. Еліміздің көлік министрі Марат Қарабаев өзінің қытайлық әріптесі Ли Цзяопинмен кездесті. Осы кездесудің аясында болған орналған бір үлкен шараны айтып кетуге болады. Алғаш рет Қазақстан Республикасының территориясы аумағы арқылы қытайлық жүк көліктері Европаға тікелей шығатын болады. Бұл деген, бұл жерде қолданылатын маршрут ол Қытай, Қазақстан, Әзербайжан және Грузия. Яғни біздің еліміздің аумағындағы Каспий теңізіндегі порттар арқылы Қытайдан бірінші жүк көліктері жолмен келеді, автокөлікпен, содан кейін олар жаңағы порттарға тиеледі де, одан әрі екі мемлекет арқылы Европаға шығып бастайды. Бұл біздің мемлекетіміз үшін өте үлкен жаңағы көрсеткіш деп білуге болады. Сонымен қатар, былтырдан бері біздер қытайлық қазақстандық комиссия құрдық. Осы комиссияның аясында екі мемлекет арасында автокөлікпен қатынайтын жүктерге берілетін рұқсаттама құжаттары артатын болады. Яғни қазіргі таңда ол 120 мың бірлікті құрап отыр. Одан қалды жалпы мына тек қана автокөлікпен тасымалдаудан басқа да мына теміржол саласында дамытуда бірнеше жаңағы меморандумға қол қойылған болатын. Мәселен, Қытай мен Қазақстанның шекарасында екі халықаралық өткізу пункті бар. Осы күні кеше қол қойылған меморандумның аясында осы екі халықаралық өткізу пункттері ұлғаяды. Бұл дегеніміз екі мемлекет арасында тасымалдатын жүктің көлемі де ұлғаяды. Қазіргі таңда ол жүктің көлемі 28 миллион тонны көрсеткішті көрсетіп отыр. Бұл да рекордтық көрсеткіш. Былтырғы жылмен салыстырсақ, бұл 22% ұлғайды деген сөз. Ал енді осы меморандумның аясында екі өткізу пункті ұлғайып, алдағы уақытта тағы да үшінші нысан салынатын болса, бұл дегеніміз жалпы одан әрі тек ұлғая түседі деген сөз. Өткен жылы Қытай мен Қазақстанның тауар айналымы 41 миллиард долларға жетіпті. Енді болған бір белдеу, бір жолдың да септігі тиді. Енді президент айтып отыр, 100 миллиардқа дейін тауар айналымды жеткізуге болады деп. Осы тұрғыда қазіргі уағдаластықтар өз әсерін тигізеді ме? Логистика өткені өте маңызды ғой. Міндетті түрде. Бізде логистикаға келетін болсақ, тек мысалы жүк тасымалын айтатын болсақ, әрине ең көбі ол теміржол арқылы тасымалданады. Бірақ көлік министрлігі тек қана теміржол саласы емес, сонымен қатар мына автожолдар да маңызды. Жалпы еліміздің аясында түсіндіріп өту керек, 13 халықаралық дәліз бар. Оның 8-і жаңағы теміржол болса, қалған 5-і жолдар болып келеді. Енді бұл жерде теміржолды дамыту бойынша біздер 4 теміржол нысанын салып жатырмыз. Олар Дарбаза, Мақтарал, жалпы Абадная город Алматы деп айтып отырады. Аягөз бақты жолдары бар. Енді жолдарға келетін болсақ, бұл жүк тасымалдауда енді жолдар өте бір ерекше орындалады ғой. Бұл қазіргі таңда жол құрылысы маусымның қайнап жатырған кезі деп айтуға болады. Бұлдың өзінде біздер 12 мың шақырым жолды жаңа құрылыс жұмыстарымен қамтып жатырмыз. Одан қалды жүктер әуе тасымалымен де тасымалданады. Осы бағыттардың барлығы жаңағы мына теңіз порттарын, бізде 3 порт бар, ол Құрық порты, Ақтау порты, сонымен қатар Бау теңізі деп аталады. 3 қана порт, ол Маңғыстауда орналасқан. Биылдан бастап біздер Құрық портын тереңдету жұмыстарын атқарамыз. Сонымен қатар Ақтау портында контейнерлік хаб салынатын болады. Осы барлық мәселелер қытайлық әріптестеріміз келген кезде екі тарап бойынша талқыланып, бірқатар жақсы шешімдер қабылданды. Қытай тарапы автокөліктерін Қазақстан, Әзербайжан, Грузия бағытында тасымалдап жатыр деп айттыңыз. Жалпы бірнеше бағыт бар ғой бізде, басқа да жүк тасымалдайтын жолдар. Дәл осы бір жол жаңа бағыт, яғни жүк тасымалына қалай әсер етті?
Яғни жаңа мен айтып кеткенімде, бұл жалпы алғаш рет, тарихта алғаш рет, бұндай жайт болмаған. Егер кезінде тек қана темір жолмен шығатын болса, қазір жүктер тікелей автокөлікпен де тасымалданады. Яғни бұл жерде бір статистиканы айта кетуге болады. Енді 100 миллион тонна Қытайдың жүктері жаңағы батыс жаққа кетіп жатыр ғой. Ол жерде егер біз теңізбен тасымалдайтын болсақ, ол 52 күнді алады. Темір жолмен тасымалдасақ 22 күнді алады, ал егер автокөлікпен жаңағы теңіз порттарын бірге қоссақ, онда бұл көлем едәуір азаяды да, 12-15 күннің ішінде жүктерді толығымен тасымалдауға болады. Яғни бұл тезірек және тиімдірек деген сөз. Осындай көрсеткіштер. Жалпы екі ел арасындағы әлеует өте зор. Егер барлығын дер кезінде қолға алып дамытатын болсақ, кәдімгідей табыс табуға болады, иә? Рахмет, студиямызға келіп, сұрақтарымызға жауап бергеніңізге. Бізде қонақта болған көлік министрлігінің ресми өкілі Ләззат Стамғазиева болды. Хабарымызды одан әрі жалғастырамыз.